Бәріңе сәлем достар, қалдарыңыз қалай? Бүгін менің құрбым Кәусардың туған күні. Сол құрбым Кәусардың туған күніне Get Ready with me және Get Ready with us жасайтын боламын. Ал олай болса, менімен бірге болыңыздар. Ал достар, ең бірінші бастайтынымыз, мен бет қолымды жуатын боламын, яғни осы умывашкамен жуатын боламын. Так, мен бет қолымды ұстап жуып аламыз. Содан кейін умывашканы аламыз. Бір капля жасаймыз. Міне, мынандай умывашка ғой менде. Осы умывашканы қолданамын. Бетке жағамыз. Болды, енді бетті қолды жуайық. Қолынан умывашканы кетіріп алайық. Енді бетті қолды жуамыз. Оказывается, бетіндегі не қатты кетпей батты. Бетін жабысқақ болып тұр, соған тщательно кетпейді. Болды, енді кетті деп ойлаймын. Енді, короче, бет қолымызды сүртеміз. Әтеге мына жерге қойдым мен. Удобно болсын деп. Бетті жақсылап сүртеміз. Легкий-легкий движениемен. Достар, келесіде мен крем жағатын боламын. Бұл детский SPF, міне. Күннен жақсы қорғайды. Бұны бетке жақсылап жағу керек. Әйтпесе загар алып қаласың. Бетің кеуіп кетеді, сондай болады. В общем, осы жетеді. Бүйтіп, жақсы қылып жағу керек. Мен сіздер комментарийға жазып кетіңіздер, осы видео ұнап жатыр ма, ұнап жатқан жоқ па. Сіздердің комментарияларыңыз бізге өте қажет. Біз сіздердің комментарияларыңызға қарап жақсы видеолар түсіреміз. Достар, енді мен Get Ready with Us-ымды бастаймын. Сіздерге өзімнің лугымды көрсететін боламын. Достар, мен ең бірінші осы Skims футболкамды сіздерге көрсеткім кеп тұр. Осындай жазулары бар. Міне, өте әдемі, розовый менің жақсы көретін бір түсім. Сол үшін мен осы розовый Skimsті таңдадым. Енді менде осындай джинсы бар. Осындай джинсы оверсайз, летний, ыстықтатпайтын. Маған өте ұнап тұр. Мына қараңыздар, осындай бантигі бар, осындай мынандай штукалары бар, осындай жазу бар, соңында тоже бантигі бар. Маған осы джинсы ұнап тұр. Енді келесіде менде осындай косынка. Бұны біз негізі басқа киеміз, ал мен бұны белге киемін деп шештім. Мен осылай белге киіп алатын боламын. Енді мен мынандай рубашкам бар. Мен осы рубашкамды киіп алам деп шештім тоже. Осындай жақсы, маған осы рубашка қатты ұнайды. Дала, наверное, жаңбыр жауады деп ойлап тұр. Өйткені дала кішкене салқындау болып тұр. Мен аяғыма енді, келесіде мен аяғыма енді осындай лофер киетін боламын. Богатый болып көрінеді және золотистый түс маған қатты ұнайды. Мен аяқ, өйткені еще бұл менің образдарыма қатты жарасады. Достар, мен лугым осындай. Мен лугым бәрін қосып осылай киіп алдым. Менің рубашкам модный, өйткені алды қысқа, ал арты ұзын. Және де мен ішіме осындай косынка киіп алдым. Аяғыма лоферімді киіп алдым. Міне, лугым қалай, комментарияға жазып кетіңіздер. Шашты тарайық, достар. Туған күнге сағат уже 2-лерде шығамыз. Мен где-то бір пару минуттарда уже үлгеруім керекпін. Мен шашымды байлай саламын. Өйткені өрсем, шаштарым былай шығып кетеді. Менде щелкам бар, который мына жаққа келеді. И ол шығып кетеді, в общем. Сол үшін шашымды тарап, мен байлай салам деп шештім. Осылай. Сіздер туған күнге барғанды жақсы көресіздер ма? Подаркілер жасауды жақсы көресіздер ма? Немесе подаркілерді получать етуді жақсы көресіздер ма? Комментарияға міндетті түрде жазып кетіңіздер. Енді высокий хвост жасаймыз. Осылай. Мен высокий хвостты вот енді үйрендім, өйткені кішкентайдан бері үйрене алмай жүрдім мен. Міне шашым қалай, міне шашым осылай істеп алдым. Менің лугым қалай? Достар, в общем, менің подаркым міне. Менің Кәусараға подаркым. Осындай конвертке саламын, чтобы было так роскошно. Мен сала салайық. Мен ішіне дополнительный картамен, кей-поп картамен наклейка саладым, чтобы не только ақша болсын деп, и вот от сердца подарок болсын деп. Не. Енді мен осы сумканы ұстаймын деп шештім. Сол сумканың ішіне осы конверт салам. Так, салу керек мына конверт. Мен уже кешігіп бара жатырмын. А, жерде жібер! Сумканы осылай тағып алдым. Достар, мамамның французский духиін айтпай сеуіп алайын. Міне осындай духи. Болды. Достар, мен полный образым осындай. Ал енді осы видеоны салып лайк басып, подписка істеп және комментарий жазып кетіңіздер. Ал мен кеттім. Жақын жұлдыздары қазына менен сағадат, көңілді қыз бір ғажаппат, кішкентай зерде қосылып армандармен өсіп жат. Ютубта жарқылдайды арна, көңілге қуат сыйлап барда, әр видеосы ертегі көрушіге шабыт арна. Актер болу арман емес, олар үшін шынайы дем. Сахнада күліп ойнайды, әр қимылы өнер менен. Күлкі мен шаттық әлемі, балалықтан таза лебі, жетелейді биік арманға, мейірім мен шексіз сенімі. Ютубта жарқылдайды арна, көңілге қуат сыйлап барда, әр видеосы ертегі.